2019 жылдың 19-20 қыркүйек күндері Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің Сорбонна Қазақстан институтында тұрақты даму мақсаттарын жүзеге асырудағы университеттердің рөлі Қазақстан және Франция университеттері арасындағы ынтымақтастық атты 3-ші Қазақ-Француз форумы өтті. Форум Бабалар сазы этнографиялық тобының концертінен, университеттің өнер, мәдениет және спорт институтының қолданбалы өнер көрмесінен және Дарын мемлекеттік сыйлығының лауреаты Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі, университеттің көркем графика факультетінің кескіндеме кафедрасының доценті Нұрлан Аталықұлы Қилыбаевтың жеке көрмесінен бастау алды. Айтулы шараны Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры, профессор, форум модераторы Такир Оспанұлы Балықбаев өз кіріспе сөзімен бастады. Уважаемые гости, коллеги, собравшиеся на Казахстанско-французский форум «Роль университета в реализации целей устойчивого развития» на примере сотрудничества Казахстанско-французского университета, позвольте приветствовать вас в стенах первого университета нашей страны, Казахского национального педагогического университета имени Абая и Института Сорбонна Казахстан, созданного по инициативе глав двух государств Казахстана и Франции, и поблагодарить вас за участие в работе данного форума. Для нас высокая честь принять таких высоких гостей и организовать такой представительный форум. Я хочу в первую очередь поблагодарить наших гостей, его превосходительство, посла Франции в Казахстане, господина Филиппа Мартине, поблагодарить первого заместителя исполнительного директора фонда первого президента Ельбаса Игоря Ивановича Рогова. Я приветствую на нашем форуме, еще раз благодарю за участие и организаторов за за организацию такого форума. Ну, мы по названию, наверное, видно, наш форум посвящен целям устойчивого развития, вкладу университетов и развитию университета. В самом деле, сегодня на эту тему мы говорили многократно. В стенах Казахского национального университета имени Аль-Фараби проходит большой форум QS Worldwide. И вот там сегодня, только сейчас вот завершилась пленарная сессия, как раз посвященная вкладу молодежи в развитие, в реализацию целей устойчивого развития. Поэтому я думаю, что сегодня мы еще, может быть, будем говорить, но в самом деле действительно тема очень важная. Тұрақты даму мақсаттарын жүзеге асырудағы университеттердің рөлі Қазақстан және Франция университеттері арасындағы ынтымақтастық атты 3-ші Қазақ-Француз форумына Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы қорының атқарушы директоры Әсет Өрнетайұлы Исекешев, Франция Республикасының Қазақстан Республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі Филипп Мартине, Париж 13 университетінің ресми өкілі профессор Али Смида, Лотарингия университеті құқық институтының директоры, әкімшілік құқық саласының маманы профессор Пьер Тифин, Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің Алматы қаласындағы өкілдігінің басшысы Ерлан Ұзанұлы Ысқақов, Алматы қаласы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаментінің директоры Қайрат Имиятұлы Сунтаев, Алматы қаласындағы Франция Республикасының бас консулы Алексис Шахтахтинский, Франция елшілігінің атташесі Жиль Мамец, Пуатье университетінің Орталық Азия университеттерімен халықаралық ынтымақтастыққа жауапты өкілі Лича Баджини, Францияның Пуатье университетінің профессоры Филипп Ражон және Лотарингия университетінің профессоры, заң ғылымдарының докторы Франсуа Ксавье Ликари арнайы шақыртылып, құттықтау сөздерін айтып, есімдері аталған қонақтармен пленарлық отырыс болды. Шара барысында еуропалық және француздық құқықтық және экономикалық жүйеге кіріспе бағдарламасы бойынша Лотарингия университетінің дипломдарын табыстау салтанаты рәсімі өтті. Сонымен қатар форумда қатысушы қонақтар арнайы дайындаған бірнеше презентациялар ұсынылып, көптеген мәселелер қаралды.